сәлеметсіздерме оқушылар, бүгін біз 770-ші есепті шығарамыз. Біріншісінде бізде мүшелік қос дейді. Мында мүшелік біз қосу үшін 0,16-2 тең -1,14 тең де. Екіншісін 2 қосу 1,8 тең 3,18. Мүшелік қосу үшін бірінші мен 0,16-2 қосу 2 қосу 1,18 жазам. Тен минус 1,14 қосу 3,18 деймін. Сол кезде мынаны бірінші жаздым, екінші мынаны жаздым қосу деп. Одан кейін бар теңдіктің оң жағына мынаны жаздым, одан кейін мынаны жаздым қосып, таңбалары бірге жүреді. Енді есептейік. Мұнда 2,14 болады, тен 2,14-ке тең. Теңдік дұрыс орындалып тұр. Осылай қосамыз. Ал екіншісін жазсақ, 1,7 қосу 6 тең 7,7. 0,5 минус 1,7 тең 0,14 көбейту минус 3. Мүшелеп қосу үшін бірінші сол жақты жазамыз. 1,7 қосу 6 қосу 0,5 минус 1,7 тең 7,7 қосу 0,14 көбейту минус 3. Сол жақты екінші жазамыз. Енді қарап есептесек, мына жерде 1,1 шығады. Ой, 6,5 шығады. Өйткені міне мынаны қосып мынаны азайтқан кезде 6,5. Мынаны да есептесек 6,5 шығады. Өйткені 0,14-ке минус 3-ті көбейтсек ол минус 1,2. 7,7-ден минус 1,5-ті азайтсақ 6,5. Үшіншісіне келсек, 1,8 көбейту минус 5 теңде минус 2 көбейту 4,5 тең. Енді мында минус 5 көбейту 1,2 тең минус 2 көбейту 3. Енді осыны мүшелеп қосам. Ол үшін бірінші мен 1,8 көбейту минус 5-ні өзін жазам. Қосу деймін де, енді минус 5 көбейту 1,2 деймін. Тең минус 2 көбейту 4,5 қосу минус 2 көбейту 3. Осыны амалдап орындап тексерейік. Мында минус 15 шығады. Енді мынаны тексерейік. Мында да минус 15 шығады. Минус 15 тен минус 15. Үшісі 4-тен 3 көбейту минус 5-тен 1 тен минус 0,15. 4-тен 3 көбейту минус 5-тен 4 тен минус 0,16. Мүшелеп қосамыз осыны. Мына жерге қосу деп жазамыз. Енді 4-тен 3 көбейту минус 5-тен 1 қосу 4-тен 3 көбейту минус 5-тен 4 болады. Тен минус 0,15 қосу минус 0,16. Сол кезде ол тен минус 0,75 тен минус 0,75-ке. Екеуі тең.